Бүгін Ақтауда жас проект жобасы аясында жүзеге асқан үздік әлеуметтік жобалардың көрмесі ұйымдастырылды. Салтанатты шараға ақпарат және қоғамдық даму министрі Дархан Қыдырәлі арнайы қатысты. Көпшілік назарына грант ұтқан жас кәсіпкерлердің өнімдері қойылды. Әсіресе тарих пәніне арналған инновациялық көрнекіліктер, балаларға арналған киімдер, ауыл шаруашылық өнімдері жобаның нәтижелі болғанын көрсетті. Шара одан әрі үздік тәжірибелер форумына ұласты. Форумда жоба жеңімпаздарының жетістіктері айтылып, кәсіп бастаудың қыр-сыры талқыланды. Жиын аймақ басшысы арнайы қатысып, жастарды жұмысқа тарту және кәсіпкерлік бастамаларын қолдап, жоба жеңімпаздарын құттықтады. Бөлінген қаражатты конкурс болып, оған 530-дан астам үміткер қатысып, соның 50-ден астамы жеңімпаз атанып, бір бөлігімен осы ұйымдастырылған форумның алдында ұйымдастырылған көрмеде таныс алдыңыздар. Әр түрлі бағыттағы қолөнер, аспаздық, өнім шығару, балаларға инклюзивті білім беруді жетілдіру, ерекше қажеттілік күтімді қажет ететін азаматтарға қолдау көрсету, тағы басқа, яғни қоғамның алдында тұрған мәселелерге шешуге ықпал ететін жобалар жүзеге асып келе жатыр. Бұл істі біз әрі қарай да жалғастырамыз. Бұл бізге таңсық емес. Биыл жас проект деген атымен жүзеге асып жатырса, жалпы облыс әкімдігінің республикалық бюджеттен бөлінген, облыстық бюджеттен бөлінген қаражаттарына әлеуметтік тапсырыстар орналастырылып, үкіметтік емес ұйымдар қоғамның алдында тұрған мәселелерді шешуде белсене араласып келе жатыр. Айта кетейік, жас проект жобасы жұмысы жастарға арналған. Биыл облыс бойынша 63 жеңімпаз анықталып, оларға 1 миллион теңгеден грант берілді. Жеңімпаз жастардың бірі Әлия Кашиева. Ол Монтессори жүйесіндегі сенсорлық даму жобасының жетекшісі. Батыр ауылының 20-дан астам баласына ақысыз қызмет көрсетіпті. Бүгінде жоба бойынша жұмысын жалғастырып келеді. Жобамның негізгі маңыздылығы ол Монтессори ортада әрбір бала өзі өз еркімен құралды таңдау арқылы таңдап алады және де ойнау арқылы дамиды. Дамыған кезде олар жаңағы сезім қолындағы мелкий моторикасы дамиды. Ұсақ мелкий моторикасы дамыған кезде олардың сөйлеу, ойлау қабілеттері арта бастайды. Әрі қарай бұл жобамды басқа да жобаларға қатысып, балабақша түрінде ашқым келеді. Ендігі мақсатым сол. Сондай-ақ жиында жастар практикасына өту кезеңі 6-дан 12 айға ұзартылғаны белгілі болды. Бұл туралы Қазақстан Республикасы ақпарат және қоғамдық даму министрі Дархан Қыдырәлі мәлімдеді. Одан бөлек ел үкіметінің 2022 жылға арналған іс-қимыл бағдарламасы шеңберінде НИТ санатындағы жастар деңгейі жоғары өңірлерде жас кәсіпкерлерді қолдау үшін жас проект пилоттық жобасы іске асырылып жатыр. Жоба пилоттық түрде еліміздің Алматы, Қарағанды, Маңғыстау, Түркістан, Жетісу және Ұлытау облыстарында іске асырылады. Министрліктің қолдауымен биыл Маңғыстау облысының үкіметтік емес ұйымдары екі ауқымды жобаны жүзеге асырып жатыр. Атап айтқанда, Маңғыстау облыстық азаматтық альянсы жергілікті өзін-өзі басқаруды дамытуға бағытталған іс-шаралар кешенін ұйымдастыруға жұмысын, Түпқараған жастар, НИТ санатындағы жастарды қолдауға бағытталған жас проект жобасын іске асыруда. Соңғысы маңғыстаулық жастарға мөлшері 1 миллион теңгеге дейінгі шағын гранттарды алуға мүмкіндік беріп қана қоймай, олардың өз істерін ашуға сеп болды. Жас проект жобасынан бөлек өңірде 7 бастамашыл топ шағын гранттарға ие болды. Мәселен, Мәңгілік ел Маңғыстау жеке қоры Жаңаөзен қаласында жұмысы және мүгедектігі бар әйелдерге арналған тігін курстарын ұйымдастырды. Ал Мұнайлы ауданындағы спортшылар мен пара спортшыларды спортқа баулумен айналысатын қоғамдық қордың жетекшісі Ғайни Сентемиров гранттық қаражатқа қосымша спорттық үйірмелерді ашу арқылы мүмкіндігі шектеулі азаматтарды бұқаралық спортқа тартып отыр. Гүлден Жұбатова бастаған топ Маңғышлақ ауылында балаларға арналған қуаныш аниматорлық орталығын ашты. Бұл жобалардың көпшілігі инклюзивті қоғамды дамытуға арналып отырғандығы мүмкіндігі шектеулі азаматтарды қолдауға бағытталғаны бізді қуантады. Айта кетейік, министр айтқан пилоттық жоба аясында әлеуметтік осал топтар мен ауыл жастардың кәсіпкерлік бастамаларын қолдау үшін 1 миллион теңге сомасына 252 грант берілген. Бұдан әрі бұл жобаны жыл сайын басқа өңірлерде де жүзеге асыру жоспарланып отыр. Сағира Өтепқызы, Нәдіржан Спандияров, Дидар.